Қайырлы күн баршаңызға, каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен зебра пирогтың рецептімен бөлісемін. Өте дәмді, керемет болып шығады. Жасап көруге кеңес беремін. Егер каналға тіркелмеген болсаңыздар, каналға тіркеліп қойыңыздар. Қоңырауды басып қойсаңыздар, сіздерге бірден жаңа видеом ашылатын болады. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Алдымен ыдысымызға 4 жұмыртқамызды жарып аламыз. Төрт жұмыртқамызды жарып болдық. Енді кішкене миксермен миксерлеп жібереміз. Енді үстіне қантымызды қосып миксерлейміз. Қантымыз еру керек. Қантымыз ерігенше жақсылап миксерлейміз. Сонда пирогымыз жақсы көтерілетін болады. Енді үстіне сұйық майымызды қосып, тағы да миксерлейміз. Енді үстіне аз-аздан ұн қосып, венчиктің көмегімен осылай араластырамыз. Осындай қою масса болады. Бірінші венчикпен араластырып, кішкене біріктіріп алып, дәміне қарай тұз саламыз, шым-шым тұз, және ұн қосқыш саламыз, яғни разрыхлитель. Осы барлығын араластырып, біріктіріп аламыз. Осындай қою масса болады біріктірген кезде. Енді үстіне сүтімізді құйып, барлығын араластырамыз. Міне бізде сұйық болды. Осындай массамыз сұйықта осындай болу керек. Осылай. Сұйықтығы осындай болу қажет. Енді осыны 2 ыдысқа бөліп аламыз. Біреусіне какао қосып, ситамыздан өткізіп аламыз да араластырып аламыз. Какаомыз біріккен соң үстіне аздап сүт қосамыз. Өйткені какао қосқаннан кейін бұл массамыз қоюланып қалды. Сондықтан сүт қосып сұйытамыз. Біздің 2 массамыз дайын болды. Енді осыны кезек-кезек формамызға құятын боламыз. Менде форма 24 диаметр. Кезекпен бір-бір қасықтан асықпай құятын боламыз. Сонда сызықтары әдемі болып шығады. Достар, егер каналға тіркелмеген болсаңыздар, каналға тіркеліп қойыңыздар. Қоңырауды басып қойсаңыздар, сіздерге әрқашанда бірінші видеом бірінші барып ашылатын болады. Осылай жалғастырамыз. Тек қана бір қасықтан құйып отырсаңыздар ғана өте сәтті сызықтары әдемі болып шығатын болады. Құйып болып қалдық. Массамыз дайын болды. Пешімізде 170 градуста 35 минут пісіріп аламыз. Пирогымыз пісті. Осындай әдемі сызықтармен әйбет дәмді, керемет биік болып шықты. Қазір сіздерге ортасын кесіп көрсететін боламын. Пирогымыз әлі толықтай суыған жоқ. Сонда да сіздерге кесіп көрсетемін. Арасын көрсететін боламын.
әлі де ыстық болып тұр. Міне осындай ортасы осындай болды. Өте биік, міне жұп-жұмсақ, арасы ылғалдау, өте дәмді, керемет болды. Жасап көріңіздер, жасап көруге кеңес беремін. Видеоның соңына дейін қарағандарыңыз үшін көп рахмет. Сау болыңыз.